Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, эфирде өңіріміздің дарынды әрі жалынды жастармен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Гүлсезім Әбдіжәлел және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Ендеше, қымбатты көрермен, студиямыздың бүгінгі меймандарымен таныс болыңыздар. Нөмірі 53-ші жалпы білім беретін орта мектептің дене тәрбиесі мұғалімдері Қайрат Нұрмұқанов, Нұрбек Жұмабеков және Нұрбек Сарешанов. Студиямызға қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум, қош көрдім. Иә, көңіл-күйлеріңіз қалай? Көңіл-күй жақсы, рахмет шақырғандарыңызға. Иә, бүгінгі қонақжай студиямызда сіздерді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Ендеше еркін отырып сұхбатымызды бастасақ, иә? Енді ең алдымен өздеріңізбен танысу өтейік. Иә, Қайрат, сіз бастасаңыз, қай жылы, қай өңірде дүниеге келдіңіздер? Менің есімім Нұрмұханов Қайрат Қуандықұлы, 1993 жылы 5 қазанда осы Ақтөбе қаласында дүниеге келген. Иә. Менің есімім Жұмабек Нұрбек, 2000 жылы Ақтөбеде осы Жилянка деген районда дүниеге келдім. Менің есімім Сарышанов Нұрбек болады, 1995 жылы осы Ақтөбе қаласында келдім. Осы Жилянка Қарғалы есімді селосында. Иә, енді қазіргі таңда нөмірі 53-ші жалпы білім беретін орта мектепте осы дене тәрбиесінен оқушыларға білім беріп жүрсіздер, сабақ беріп жүрсіздер, дегенмен осы мұғалімдік қызметпен қатар спорттан да кенде емессіздер, спортты да қатар алып жүрсіздер. Жалпы Қайрат, осы спорт саласына бала кезден қызығушылық таныттыңыз ба? Бұған бет бұрыс қалай болды? Иә, осы бала кезімнен футбол жақсы көретінмін. Кішкентай кезімнен Ақтөбенің ойындарын қарап, жанкүйер болатынмын, стадионның біздің Ақтөбенің атмосферасын қарап, сол кішкентай кезімде осындай футболист болсам деген армандар болды. Сол кезден бастап футболға ғашық болдым. Сол 7 жасымнан бастап футболға қатыстым. Сол 7 жасымнан бастап қазірге дейін, енді қазір кәсіпқой футболист болмасам да, әуесқой футбол ойнаймын. Жарыстарға Қазақстан, басқа қалаларға шығып тұрамын. Сол мектептегі жұмысыммен футболды бірге алып жүрмін қазірге дейін. Иә, құрметті көрермен, бұл жерде бізде қонақтарымыздың барлығы мектепте мұғалім болғанмен өмірде осы футболға өздерінің қызығушылықтарының арқасында әуесқой футболшы болып түрлі жарыстарда Ақтөбе қаласының намысын қорғап жүр. Енді Нұрбек, сізден бастайық. Сіз айтып өтсеңіз өзіңіздің осы футболға келуіңіз туралы, жалпы қызығушылығыңыз туралы. Мен сол жұмыс істеген мектепте өзім сол мектепті бітірдім. Бала кезде 4-ші класстан бастап ойнап, футбол ойнап жүрдім. Сосын 10-ші класстан бастап қатысып, қазір сол әуесқой футбол ойнап жүрмін қазір. Сол. Иә. Сіз? Мен де сол мектеп кезінен бастап ойнап жүрдім, былайша айтқанда. Дворовой ғой біздікі. Той жақта ағаларымыз үйретті. Сосын былай енді әуесқой неге былай университеттің кезінен бастап жайлап қызығушылық болды. Ойнап қасымызда сол группаластармен, дос балдармен бірге барып. Иә, жаңа Нұрбек өз сөзінде айтып кетті, кез келген негізі футболға бала кезден бастап қызықтыңыздар ғой, кез келген футболшының бұл ойыны есік алдындағы қақпадан басталады деп айтуға болады. Осылай балалармен, өзімен құрдастарымен ойнау арқылы осы өзінің еңбегі мен талантын шыңдап үлкен алаңдарға шығады. Енді сіздер әуесқой футболшы деп айтып жатырмыз, қазіргі жалпы осыған дейін өздеріңіз футбол үйірмесіне барып осы арнайы сабақ алдыңыздар ма? Иә, мен 7 жасымнан бастап футболға қатыстым. Бізде Есет Батыр детский товар дейді ғой, сол жақта алғашқы тренер Нұрлан Абдыраш деген болған. Сол кішкентай кезімнен бастап футболға қатысып, одан кейін Ақтөбенің жастар құрамасына кірдім. Сол жақта ойнадым. Ақтөбемен сборда болдым. Көптеген командаларында болдым. Кішкентай кезімнен футбол мектебі дейді ғой, футбол мектебінен өттім өзім. Содан кейін енді жайлап әуесқой футбол ойнап жүр қазір. Кішкентай кезімнен жалпы вообще кішкентай кезімнен футболға қатысам өзім, содан басталды. Иә, енді сіздер айтып өтсеңіздер. Мен деген мини футбол деген бар, соған қатыстым. Ақтөбенің U17 деген болды. Тренерім Қуаныш Орынтаев деген болды. Сол кезде қатысып жүрдік. Сосын сол өзімде проблема дейді ғой, сондай болып қалып қатыспай қалдым да. Сосын әуесқойға кетіп қалдым. Қазір сол әуесқоймен жүріп, ертең бұйырса болашақта кәсіпқой футболға
мақсатым бар сондай баруға. Иә, алдағы жоспарларыңыз, иә? Алдағы жоспарлар туралы да қазір бөлек спортшы күзетін боламыз. Ендеше Нұрбек, сіз? Мен жалпы өзім былай футболға барып қатысқан емеспін, жалпы күреспен айналыстым негізі. Иә, яғни сіз негізі спортта осы үйірмеде күресті таңдадыңыз, иә? Күреспен айналыстым. Бірақ футболға қалай келдіңіз? Футбол сол енді дворовой ғой біздікі. Былай үй жақта ойнап, жарыстарға шығып, мектеп аралық жарыстарға шықтық. Содан соң университетке келдік, университет арасында жарыстар болды. Қастарында сол мен былайша айтқанда дос балдарым, сол футбол ойнайтын балдар болды. Солардың қасында жүріп, бірге ойнап, сөйтіп ойнадық былай. Футболға мектептен бастап, футбол мектебін көріп ондай болған жоқ. Яғни сіздің мына бала қызығушылығыңыз өзіңіздің осы әуесқой футболға алып келді деуге болады, иә? Ал осы күреске тоқталып кетсек, күрестің арнайы мектебінен өттіңіз бе? Иә, күреске қатыстым осы Желәңгіде. Күрестен тренер Тәжіғұл Тарханай болды менде. Бұл енді мектеп кезінен бастап, сол университетке дейін күреспен айналыстым ғой мен. Ал қазіргі таңда күресті қолға алып жүрсіз бе? Қазіргі таңда жоқ, қазір күріш жоқ. Иә, қазіргі таңда футболмен айналысасыз, иә? Түсінікті. Енді бұл сұрақ енді сіздерге осы уақытқа дейін де қойылды деп ойлаймын. Жалпы футбол ұғымы пайда болған кезден бастап, бұл спорт көрерменнің жүрегінен ерекше орын алып деуге болады, иә? Қазіргі таңда да бұл махаббат, футболға деген көрерменнің ерекше ықыласы өспесе өшкен емес, иә? Өшпейді де. Жалпы ал осы біздің өзіміздің Қазақстан Республикасында жалпы Ақтөбе қаласының осы футболға деген көрермендердің қызығушылығы, жанкүйерлердің қалайша ойынға берілетіні, ойын барысында қалай тыпыршып бір орында отыра алмайтын осы Ақтөбе қаласының мына жанкүйерлерінің белсенділігін мына бүткіл республика біледі деп айтуға болады, иә? Енді бұдан ойында жүрген өздеріңіз де хабардар боларсыздар. Жалпы осы туралы не айтасыздар? Ақтөбе қаласының жанкүйерлерінің белсенділігі туралы. Енді Ақтөбе ерекше футболға ерекше қарайды ғой, барлық Қазақстан біледі. Ол жалғыз Ақтөбеде емес, Алматыда ойнаса Алматыда жанкүйерлері толып жүреді. Астана қай жаққа бармасын жанкүйерлері болады, жанкүйерсіз қалмайды Ақтөбе. Кішкентай кезімде футболға келгенде біздің стадионымыз толып тұратын. Біздің стадионның атмосферасы бөлек. Бір Еуропада ойнап жатқан сияқты, бір Еуропада телевизорден көреміз ғой, Лига чемпионов. Біздің Ақтөбеге келгенде барлық келген командалар болсын, нелер болсын, Ақтөбенің жанкүйерлерін айтып өтеді. Сонда енді жанкүйерлер, Ақтөбе футбол қаласы ғой, жалпы Ақтөбеден көп жастар шығады. Футболға деген мини-футбол болсын, үлкен футбол болсын, көп тілектер шығып жатыр. Ақтөбе жалпы футбол қаласы. Иә, дұрыс айтасыз, Қайрат, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мына Ақтөбе қаласында болсын, мына біз өзіміздің Қобыланды стадионында болсын, алаңның орнының бір бос тұрғанын бұл сирек құбылыс деп айтуға болады, иә? Кез келген тіпті басқа облыста болсын, Ақтөбе ешқашан жанкүйерсіз қалған емес, иә? Ал бұл өз кезегінде футболшыларға бір ерекше мотивация деп айтуға бола ма? Иә, ол әрине кез келген футболшыға жанкүйер қарап, бір ғана жанкүйердің өзі қарап, айқайлап қолдап отса, ол үлкен мотивация. Сол жанкүйерлер үшін ойнайды, жанкүйерлердің мәз болғанын көру үшін ойнайды. Мысалы әуесқой футболда да көбісі келіп бізге қолпаштап не көрсетеді, сол үшін біз де ойнаймыз. Жанкүйердің футболда алатын орны ерекше. Жанкүйер болмаса ол футбол қызық болмайтын еді мындай. Көбі сол жанкүйерлер үшін ойнайды. Сол себепті енді Ақтөбенің кәсіпқой болсын, әуесқой болсын футболшыларына жаңағындай өте жақсы сезінеді деп ойлаймын. Енді ешқашанда жанкүйерсіз қалмаған, қашан болсын. Мысалы бірінші лигаға да ұшып кетіп жатыр біздің Ақтөбе, одан қайтып келіп жатыр, соның өзінде стадион толық, әрқашанда қолдап жүреді. Рахмет айтамын Ақтөбенің. Өзім де жанкүйермін, өзім де стадионға барып қараймын. Сол себепті енді Ақтөбенің жанкүйерлеріне көп көп рахмет айтамыз. Иә, мына жалпы жанкүйерлердің осындай бір жаңағы қолдау көрсетіп жатқаны бұл футболшыларға бір ерекше қолдау, күш қайрат береді деп айтуға болады, иә? Жалпы енді өз сұхбаттарыңызда жаңа Нұрбек те айтып өтті, осы әуесқой футболдан кәсіпқой футболға ауысу ойда бар деп. Жалпы осы туралы айтсаңыздар, енді әуесқой футболда жүргендеріңізге неше жыл болды? Мен жалпы біраз уақыт болды, иә? 2019-дан бастап. Мен өзім енді жаспын ғой, 2019-дан бастап сол келатын әуесқой футболда. Жалпы кәсіпқой футболға сондай мақсат бар да, баратын. Соған ұмтылу керек та енді алдағы уақытқа.
Я Нұрбек, саған енді тек қана сәттілік тілейміз. Арманың, мақсатың барлығы орындалсын. Енді осы туралы, енді әуесқойдан кәсіпқойға алмасу үшін не істеу керек, осы туралы өзің айтып өтсең. Оған деген енді тренировка. Тренировка жасау керек. Күндемей, түндемей тренировка жасап, өзіңді көрсетсең, қарайтын адамдар болады, солар қарап, уже шақырады өзін қарауға, командаға, соған бол. Иә, яғни көзге түсіп өзіңді шынықтыру арқылы осы кәсіпқой футболға алмасуға болады, иә? Жалпы енді өздеріңіз әуесқой футболда жүргендеріңізге сіздерге қанша уақыт болды? Қайрат? Әуесқой футболда жүргеніме бір 4-5 жылдың шамасы болды. Енді қазір Қазақстанда футбол сүйетін қауым көбісі біледі. Әуесқой футбол қатты дамып келеді. Қазір мысалы әуесқой футболда көп деген мысалы ақшалар тігіледі, және оларды мысалы финал болсын, не болсын, телевизор, қазспорт дейді мысалы финалдарды көрсетіп отыр. Әуесқой футбол қатты дамып отыр қазір. Әуесқой футбол мен кәсіпқой футболдың арасы уже жақындап келеді да. Мысалы қазір көп деген балдар әуесқойдан шығып, жаңағындай мектептен өтпей осы әуесқойдан көзге түсіп кәсіпқойға ауысып кетіп жатқандар бар. Көбісі мысалы енді қарайды ғой бәрі, сол қарап мына бала жақсы екен деп шақырып жаңағындай контракт жазып жатқан балдар да бар. Әуесқой футбол қатты дамып жатыр қазір. Бұл Ақтөбеде ерекше, енді көбісі футбол ойнайтындар біледі. Ақтөбенің балдары жан жақта жүреді, Алматыда, Астанада, Ақтауда, Атырауда. Өйткені Ақтөбенің мектебі қатты болғандықтан көбісі өздерінің командаларына шақырады Ақтөбе. Сол 4-5 жылдың маңы болды әуесқой футбол ойнап жүргенімізге. Біз енді мини футбол болсын, газонда болсын ойнай береміз, қарамаймыз. Иә, Нұрбек? Мен де сол әуесқой футбол осы көп болған жоқ, 3-4 жылдың айналасы болды ойнап жүргенімізде. Осы Ақтөбе чемпионатында Любецкийдегі ойнадық, жан жаққа да шығып жаттық. 3-4 жылдай болды. Иә, енді біріңізге 3-4 жыл, біріңізге одан да көп жылдар болды. Жалпы осы футболға келген кезден бастап осы Қазақстандағы қандай облыстармен ойнадыңыздар, қандай облыстармен алаңда бетпе-бет келдіңіздер, сол туралы айтып өтсеңіздер. Енді облыстың жарысқа барлық облыстан келеді ғой. Енді барлығымен ойнап шықтым деп айта аламын. Енді Қазақстанда көп деген қалаларға бардық. Барлық облыстың командалары бар, неше түрлі. Біз мысалы әуесқой болғандықтан Ақтөбенің атынан шығамыз, немесе басқа қаланың да атынан шығып кетуіміз мүмкін. Енді мысалы Қызылорданы біз осылай отырып қарайды. Біз енді ютуб каналдары бар, жаңағыдай футбол болғанда комментатор дейді ғой, сондайлармен соны таңдап жүріп шақырулар келіп жатады. Мысалы Алматының бір командалары шақырып жатады. Мына сол себептен көп қалаға барып ойнадық. Жалпы енді Алматы, Астана, қазір қатты дамып жатқан Ақтау, Атырау футболдан барлық қалаларға барып ойнап қойдық әуесқой футболдан. Сол себепті енді Қазақстанның ішінде барлығымен ойнап шықтық деп айтамын. Иә, енді өз тәжірибелеріңізде көптеген облыстармен тіпті айтқанда барлығымен бетпе-бет келіп бақ сынастыңыздар, иә? Енді осы Ақтөбенің жанкүйерлері де футболшылары да ешкімнен қалыс емес, мықты деп жатырмыз. Ал өзіңіз осы өз тәжірибеңізде ойнағаннан кейін қай облысты мықтылардың мықтысы, озығы деп айтар едіңіз? Енді ол әркім өз несін мақтайды дейді ғой. Енді біз Ақтөбеде туып өскеннен кейін өзімізді манадан бері айтып отырмын ғой, Ақтөбенің балдарын мақтаймыз. Бірақ енді ол жаңағындай футбол мысалы Шымкент, Тараздарда жаз ерте келеді, оларда ауа райы қолайлы. Мысалы қысы жазы газонда футбол ойнауға қолайлы. Бізде енді Ақтөбе қыс не салқындық бар, ол жағынан да шамалы енді проблемалар бар біздің жақтарда. Мысалы футбол жағынан солай да. Ол Шымкент, Тараздарда неге көп түлектер шығады, жаңағы сборная Қазақстанда ойнайды не демейді? Өйткені ол жақ ауа райы қолайлы да, қысы жазы футбол ойнауға болады. Тіпті біз мысалы жас кезімізде сбор дейді ғой, сборға сол Тараз, Шымкент жаққа баратын едік сборға. Қыс бізде қыс қар өткен условия жоқ, ол жақта жаз футбол ойнап жүреміз. Былай енді Ақтөбеде туып өскеннен кейін Ақтөбенің футболы мықты деп, енді жастары да несі де мықты деп ойлаймыз. Енді кәсіпқой футболға келгенде енді қазір көбіне легионерлер нелер бар ғой, енді әуесқой футболда Ақтөбе мықты екенін енді көбісі мойындайды. Бізді емес, барлық басқа қалалардың көбісі мойындайды. Иә, енді барлығын айтып жатырмыз, иә, мына тарихқа да тоқталды, спортқа қалай келгендеріңіз туралы. Енді осы уақыт аралығында осы әуесқой футболдан жеткен жетістіктеріңізге, осы ауыз толтырып айтар жетістіктерге бір тоқталып айтып өтсеңіздер.
Қай облыспен қанша ойын нәтижесі қалай болды сол туралы, жалпы өздеріңіз бір есіңізде қалған, айтуға тұрарлық, бір жақсы бір ойындарды айтып өтсеңіздер. Енді әуесқой футболды жаңағындай Ақтөбенің атынан шықтық деп, бір Ақтөбе облысы болып бардық деп айтпаймыз, өйткені Ақтөбе әуесқой футболды, мысалы Алматының командасында Ақтөбенің балдары ойнауы мүмкін. Ол жаңағындай енді шығарған командаға байланысты. Енді көп жетістіктер жаңағы қатысқан ол жақта көбіне енді ақша, бәске ақша тігіледі. Жаңағында 3 миллион, 4 миллион бірінші орынға солай әр жақтан неше түрлі жетістіктер шығамыз. Енді соңғы рет бәріміз бір команда болып болса Ақтөбенің Рай деген командасының атынан Нұрсұлтанға бардық. Сол Нұрсұлтан командасында бүкіл Қазақстанның командалары келді. Сонда екінші орын алғанбыз, финалда 2-1 ұтылып қалғанбыз Қарағандының командасына. Соңғы еске түсіп тұрған сол, былай жалпы енді жетістіктер көп әуесқой футболда. Иә. Енді Қайрат, Нұрбек, жалпы сұхбат жүргізіп жатырмыз дегенмен кішкене бір бойымызды сергітіп алу үшін ойын ойнасақ, иә, ол үшін кімнен бастаймыз? Үлкеннен бастайық. Қайраттан бастайық, иә. Келіңіз. Менің қасыма келіңіз. Сіздер бізде екі Нұрбек, иә. Екі Нұрбекке қазір Қайрат белгілі бір сөздерді жасыратын болады, ол сөздерді айтпайды. Дегенмен іс-қимылмен, қолмен, бейнелеу арқылы, немесе еліктеу арқылы көрсетеді. Ал сіздер оны тезірек табуға тырысыңыздар. Қайратқа қиындық туғызбасын. Спортқа ойланысты ма? Кез келген. Жоқ, спортқа. Спортқа қатысты енді бірнеше сөздер ғана болуы мүмкін. Сіз маған қоясыз ғой. Сіз мына сөзді өзіңіз енді көріп тұрсыз. Осы сөзді достарыңызға түсіндіру керексіз ғой, айтпай. Иә, олар табу керек қой. Крокодил ғой. Иә. Бастадық па? Иә. Қояйын. Кенгуру. Айта беріңіздер, енді жақындап келе жатсыздар ғой. Тағы да көрсетіп көріңіз. Секре ма? Не ма? Белка ма? Иә, қазақшасы? Тиын. Тиын. Айу. Дұрыс. Иә. Енді бұл сөздердің жанрына қатысы жоқ. Зонтик қалып жатыр ма? Жаңбыр. Дұрыс. Жақсы көрсетіп жатыр Қайрат. Пышақ. Дұрыс. Дауысын шығарып айта беріңіз. Құмырақ. Дұрыс. Медаль. Галстук. Алха. Дұрыс. Шай. Кесе. Ринг. Асхана, тамақ, стол. Сіз жақындап келе жатырсыз. Буфет. Дастархан. Дұрыс. Иә, Қайратқа көп-көп рахмет. Өте жақсы көрсетті, иә. Сіздерге бұл жеңіл болды деп айтуға болады. Енді екі Нұрбек, сіздер шықсаңыздар. Енді иә, екеуіңіз бірдей шыға беріңіздер. Қайратқа сөздерді жасырайық, иә. Екеуіңіз кезек-кезек жасырыңыздар. Келіңіз. Бірінші сізден бастайық. Сізден бастайық. Қиын ғой. Біріншісі ма? Иә. Айтып қоймаңыз. Тағы кішкене көрсетіңіз енді сіздікі. Бейтарап болып тұр. Қандай жануар? Қалай көрсеттім. Астан бұл орыс па? Мүмкін оның жүзін бейнелеп көрсетесіз. Жоқ, таспақа емес. Арстан, жолбарыс, қасқыр. Жолбарыс. Сіздікі. Арстан, жолбарыс. Мысық. Дұрыс. Екіншісі ма? Микрофон. Пол, жер, кафе. Еден, еден, дұрыс. Насарап, піл.
Стол. Студия. Кафе. Стол. Вы басқаша бейнелеп көрсетіңіз. Мысалға. Мысалға енді сол затты қалай жинастырамыз деген сияқты бір қызық кейіптер. А, кілем ба? Иә. Мен кіма? Қамат? Далап. Сумка. Минка. Судя. Шаг. Телевизор. Сахна? Я. Перчатка? Вот, не шуту. Ниже сажат. Жату. Жату. Дұрыс, керемет. Вот, жайғаса қойыңыздар орындарыңызға. Көп-көп рахмет. Я, енді, кішкене ой сергіттік, бой сергіттік деп ойлайым, я. Қайрат, Нұрбек, ендеше сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық. Енді осы уақытқа дейінгі осы спорт саласында, оның ішінде әуесқой футболда ойын ойнап жүрген талантты жастарсыздар. Онымен қоса осы өздеріңіз мұғалімдік қызметте де қатар алып жүрсіздер. Жалпы қиындық туғызбай ма өздеріңізге қалай? Қиындық. Енді бірге алып жүруге болады. Бірге алып жүру мүмкіндігі болғандықтан алып жүріп. Мектепке жұмыста директорларымыз жақсы көзбен қарайды. Және де не жақтан қолдаулар болады. Сосын әуесқой футболға барғандықтан, мысалы, ол әуесқой болғанмен, ол кәдімгі ГАРАНО дейміз, федерация, футбол федерация дейміз, қағаздар жібереді бізге босатуға арнайы. Сондай қағаздармен, рұқсатпен директорларымыздың мектепте мұғалімдеріміздің қолдауымен барамыз жарыстарға, барып тұрамыз, жарысқа жиі барып тұрамыз. Иә, жалпы мына мектепте енді өздеріңіздің шәкірттеріңіз бар, оларға сабақ бересіздер. Жалпы футболға оның үстіне қызығушылық танытатын ер балалардың кішкентай кезінен өздеріңіз сияқты қызығушылық танытады ғой. Кім футбол ойнаса, алаңға кім шықса, содан бір ақыл кеңес сұрап, соның жолын қууға тырысады. Иә, осы мектепте өздеріңізден ақыл кеңес сұрайтын, мына сіздермен бірге қатарласып жүргісі келетін шәкірттер, оқушылар бар шығар. Иә, оқушылар бар. Жоғары класс оқушылары, мен өзім мектепте үйірме берем, сол футболдан берем, мини-футболдан. Иә, сабақтан бөлек, иә, бұл? Иә, сабақтан тыс. Тегін балдарға берем, 7-8 класстар, 9-10-дарға өзім тренировка жасаймын балдарға. Білгенімді үйретем, білмегенімді осы ағаларымнан сұрап, сұрап алып балдарға үйретем. Балдарда жақсы, нәтиже жақсы. Жақсы өніп көді балдар. Иә, керемет. Жалпы бұл Нұрбектің бұл бастаған ісі жастарға қолдау деп айтуға болады. Иә, тегін өзінің өз білгенін, өз үйренгенін, өз тәжірибесінен, өзінен кіші осы футболға деген қызығушылығы бар жастарға үйрету арқылы олардың жаңағы қолдау, махаббатын спортқа деген одан әрі арттыру десек болады. Иә, жалпы енді үйірмеге қанша бала келеді жалпы? Қалай жастардың қызығушылығы? Үйірмеде отбор деген болады. Балдарды іріктеп аламыз. 30-40 бала келсе, соның 15-20-сын алып қаласын, жақсы-жақсы ойнайтындарын. Сол отбордан өткен балдарға ары қарай тренировка жасап, жарыстарға апарып жүре береміз. Ал Нұрбек, осы жастарды өз үйірмеңе іріктеген кезде қандай жалпы талаптар болады? Неге мән бересіздер? Сол доп қойынды, доппен жүрісі, өзінің адамға көрінеді, доппен жүргені көрінеді. Тепкені, икемі болады өзінің, баланың өзінің икемі болады сол. Ал бұл үйірмеге іріктеуде балалардың жас айырмашылығына назар аударасыздар ма? Жас айырмашылығы мен өзім 9-10 класстарды алам. 9-10-дар, 8-8 класстардан солай іріктеп алам өзім. Өзім айтам, тренировка осындай класстарға деп. Қалған кішкентай класстарды басқа мұғалімдер береді.
Яғни 14-15-16 жас аралығындағы жастар. Жалпы енді сіздер осы әуесқой спорт деп жатырсыздар. Осы әуесқой футболда жалпы енді екі футболда бір-біріне жақын деп жаңа Қайрат өз сөзіңізде айтып кеттіңіз. Жалпы осы жаңа Нұрбек айтқандай спортта баланың жүгіргеніне қараймыз, допты қалай тебеді, жалпы икеміне, ебіне қараймыз деп жатырсыздар. Осы спортта футбол спортында біліктілікті одан әрі арттыру үшін жаттығу барысында нені ескеру керек? Жалпы баланың келген баланың ең біріншісі футболға деген құлшынысы болу керек. Өйткені кейбір жағдайлар болады, мысалы ата-аналары қазір балдарын қинап әкеліп жатады футболға. Балдарын өздері құлшынысы болмаса да ата-аналары менің балам жаңағындай футбол болсын, футболист болсын деп әкеліп тастайтындар да болады. Ең бастысы балада мысалы кішкентай кезінен 5-6 жасынан бастап басталады ғой футбол. Баланың құлшынысы болу керек, допқа деген қызығушылығы болу керек. Және де бала футбол үйірмесіне келгенде емін еркін жаңағындай. Өйткені ол кішкентай балаға сіз жаңадан таныстырып отқасын, ол баладан сіз ештеңе талап ете алмайсыз. Тек қана футболға деген қызығушылығын арттыру керек баланы. Ол бала өсе келе доппен әрі қарай дамып кетеді. Сол? Иә, дұрыс айтасыз, Қайрат. Нұрбек, жалпы өзіңіз жаңа өз сөзіңізде айтып өттіңіз, мысалы есік алдында осылай қызығушылықтан басталды деп. Осы қызығушылық сізді әуесқой футболға әкелді. Жалпы сіздің бала кезіңізден осы футболға қызығушылығыңыз сізден нені талап етті? Сол туралы айтып өтсеңіз. Жүгіру, дем деп айтамыз ғой, футболшыларда бұл дем деген жақсы даму керек. Қалай шаршап қалмау керек, қалай жүгіру керек, қарсыласты қалай алдау керек деген сияқты осындай бір футболға керек әдіс тәсілдерді қалай меңгердіңіз? Осы туралы айтып өтсеңіз. Жалпы енді біз енді ағаларымызға қарап өстік, дұрды. Кішкентай енді ағаларымыз ойнатады, біз былай шетінде тұрасың, дуа кетіп бересіз, суға кетіп бересіз деп өстік. Одан кейін оларды бізге үйретті, жүгіртті, енді тренировка жасатты жалпы. Еңбектенді, енді еңбексіз ештеңе болмайды. Иә. Сол бәріне сол ағаларымыз үйретті жалпы. Қалай алдау керек, қалай шаршамау керек жалпы. Соның бәріне өздері дайындап бізді. Кез келген затқа, жалғыз футбол спорты емес, ми керек бірінші адам басына. Ең кез келген зат ол бірінші миың жақсы істесе, мүмкін сен қатты жүгірмейтін шығарсың, немесе жаңағы сіз айтқандай демің ондай немес шығар, бірақ та сен жаңағы воротаға гол салудың қалай болса да айласын табу керексің, жолын табу керексің. Мысалы кейбір игроктар бар, қатты жүгіреді, бірақ та одан пайда жоқ, жүгіріп шаршамайды. Ал ең жаңағындай қатты ол ойыншы, ол миы жақсы істеп тұрған ойыншы бүкіл әлемде практикада ол солай. Иә, дұрыс. Миымен кім жақсы жұмыс істейді, ең біріншісі ми болу керек. Иә, бұл ми болу керек, ми жұмыс істеу керек деген сөзді қарсыласты алдау, түрлі бір әдіс тәсілдерді қолдану деп айтуға болады. Жалпы енді осы тұста бір сұрақ туындайды, барлығыңыз жауап беріп өтсеңіздер өз ойларыңызды айтып. Мына енді бұл спортқа мүмкін, оның ішіне футбол спортына бір керек те тәсіл шығар, мүмкін керек те айла шығар. Кейде уақыт оздыру үшін немесе бір өтірік құлау деген бір болып жатады ғой. Олар бұндай айлаға сіздер алдын ала дайындаласыздар ма, үйрете ма, қалай болады бұл жалпы? Сол туралы айтып өтсеңіздер. Жалпы кейде сыртынан қарағанда бұл күлкілі көрінеді. Сол туралы айтып өтсеңіз. Ол сұрақ Нұрбек жауап берсін. Ол деген сол футбол ойнап жатқан кезде импровизация дейді ғой. Импровизация, иә. Сол уақытқа қарайсың, айтады уақыт сондай қалды деп. Сол кезде өтірік бауыңды шешіп тастайсың, бау ойлайсың өтірік. Адам қарсыласын түйіп кетсе құлап қалып жата тұрасың. Иә, жай етерсе қатты құлап. Иә, солай уақыт, ол импровизация ғой барлығы. Ол кішігірім ойынның бөлшектері ғой. Енді ол жалғыз не дейміз, бүкіл әлемдік практикада бар. Ол бүкіл әлемдік практикада бар. Ол жаңағы команданы оған алдын ала дайындалып өйтіп шықпайды. Оған сол жерде мысалы сіз ұтып жатқан команда жағында болсаңыз, сіз сөйтіп жайлап уақыт созасыз. Ұтылып жатқан команда болсаңыз, сіз ештеңе бауың шешіліп жатсын, не шешіліп жатса қарамайсың, тек жаңағындай гол соғуды қарап отырасың. Сол себепті ол дайындалатын, оған ешкім дайындалмайды деп ойлаймын мен. Сол неде болған жаңағындай импровизация дейді ғой, сондай ол ойынның барысында аяқ астынан шығатын заттар ғой.
әлемдік футболда жаңағы бұстан етін атақты футболшылардың ішінде де осы тәсілді жаңағы бір өзінің көздеріне дейміз ғой, соған айналдырып алған футболшылар да бар, иә? Жалпы жаңа өзіміз осы сұхбатымызда Ақтөбе қаласының жанкүйерлерінің бір футболға деген ерекше ықыласын бір айтып өттік, иә. Жалпы ол жанкүйерлердің ішінде мен де бармын. Мына стадионда қандай ойын болсын, осы Ақтөбе қаласын қолдауға барамыз, иә. Жалпы жаңа Қайрат, өз сөзіңізде айтып өттіңіз, мына футболға, футболды теледидардан қарағанда немесе былай біреу айтып отырады нәтижесін, ойын нәтижесін, қандай қызықтар болды, сондай кезде бір қызығушылық тудырмауы мүмкін. Дегенмен өзің стадионға барып мына ашық алаңның атмосферасын сезінген кезде мына өзің еркіңнен тыс өзіңнің Ақтөбе қаласының мына футболшыларына жанкүйер болып кетесің, иә. Яғни футболға жанкүйер болуда мына стадиондағы жиналған жанкүйерлердің жаңағы эмоциясы барлығы адамға тікелей әсер етеді, иә. Кейде мына болып жатады, иә, бізде бір Ақтөбе қаласы болсын, басқа бір қаламен ойнасын, жанкүйерлер тарапынан бір футболшыларға деген бір қалай айтуға болады, бір екінші топ ұтылып бара жатқанда жанкүйерлер тарапынан мына спортшыларға бір балағат сөздер айту деген сияқты, немесе бір басқаша бір адамның рухын түсіретін сөздер айтылу бұл жанкүйерлердің тарапынан кездеседі. Жалпы бұған сіздер қалай қарайсыздар, қандай реакция болады бұндай кезде? Енді әр өзінің, мысалы қаланың, Ақтөбенің жанкүйерлері өзі командасына, қарсы ойнаған командаға жаңағындай психологический дейді ғой, команданы жаңағыдай айтады ғой, болельщиктер, ол жанкүйерлер алаңда 11 игрок болса 12-ші ойыншысы дейді ғой, барынша өз командасына көмектесуге тырысады ғой жаңағындай. Олар енді ол жаңағындай оны кемсітем деп емес, не емес, бұл командалық тұрғыда поддержка дейді ғой, көмек қой жаңағындай, өз несіне психологический тұрғыда жаңағындай. Мысалы кейбір игроктар доп келсе ысқырып жаңағындай оны түсіріп жаңағындай ондай мағынада деп ойламаймын. Енді тек қана команда үшін, жаңағы командаға поддержка беру үшін, команда одан сайын алдыға жүгірсін, талпынсын деп солай істейді деп ойлаймын. Енді былай енді кейбір жағдайларда болыватады, естіп отырамыз, жаңағындай төбелесіп қалады, я болмаса жаңағындай болады деп, ол енді дұрыс зат емес. Бірақ енді жанкүйерлер барлығы команда үшін істейді деп ойлаймын. Енді барлығы команданың қамын ойлап командаға көмек беру үшін істейді оның бәрін. Иә, бұл жағдайлардың барлығын көріп отырсақ та, ескеріп отырсақ та, футболшылар үшін, футбол үшін жанкүйерлердің орны әрдайым ерек болып қала береді, иә. Құрметті Қайрат, Нұрбек, сіздер бүгін студиямызға келіп мына өз жетістіктеріңізбен бөлісіп сырлы сұхбат бергендеріңізге сіздерге зор алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта осы спорт саласында жетер жетістіктеріңіз мол болсын, арттарыңыздан ерген шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздерді тек биік тұғырлардан көрейік. Рахмет сізге. Иә, құрметті көрермен, осымен жастар бағдарламасы тәмам. Келесі кездескенше аман саулықта болайық.